Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Спасск әскери полигонында тамыздың 18 мен 22 аралығында өткен 6 мемлекеттің біріккен әскери одағының қорытынды оқу-жаттығу аяқталды. 21 тамыздан бастап Қазақстан бойынша жанармайдың бағасы қымбаттады. Биыл егін орағынан болатын түсім өткен жылдармен салыстырғанда анағұрлым аз болады деп күтілуде. Аймағымыздағы Спасск әскери полигонында тамыздың 18 мен 22 аралығындағы 6 мемлекеттің біріккен әскери одағының бүгін қорытынды оқу-жаттығуы мәресіне жетті. Сонымен қатар қорғаныс министрі Серік Ахметов бұл шараның қалыпты өткізілгенін атап өтіп, атсалысқан одақ мүшелерін марапаттады. Спасск әскери полигонында ұжымдық келісім шарт аясында ұйымдастырылған өзара іс-қимыл 2014 кешенді оқу-жаттығуына 3000-дай сарбаз бен офицерлер және 300-ден аса техника жұмылдырылған. Бұл шара негізінен заманауи әскери техниканың ерекшеліктері мен қарулы күштердің қарымдылығын тексеру мақсатында ұйымдастырылды. Арнайы дайындалған жоба бойынша ұрыс даласында алдағы жаудың ұясы талқандалып, кибернетикалық, ақпараттық және психологиялық шабуылдарды тойтару көрсетілді. Екінші атқыштар ротасында жалпы 54 сарбаз бар. Олар жаудың танктері мен жаяу әскерін және бронды техникасын қарсы шабуылдап, арнайы нысаналарды жойды. Берілген тапсырма бойынша барлығы ойдағыдай атқарылды, дейді атқыштар ротасының командирі. Сана танкке қарсы зоды 6-ау, грант атқыш зодында 50-ге 50 қарсы шабуыл пехота болды. Жаяу әскер оның бәрін жойды, ал зениттік пулеметтік зодында 18 жеңіл браниялық техниканы барлығын жойды. Қорытынды оқу-жаттығуға 6 мемлекеттің қолбасшылары, қорғаныс вице-министрлері келді. Шара аяқталған соң еліміздің қорғаныс министрі Серік Ахметов мұнда қатысушыларға алғыс білдіріп, атсалысқан офицерлерді арнайы құттықтады. Ұжымдық келісім шарттың аясы жылдан жылға кеңейіп келеді. Мен өзара іс-қимыл 2014 кешенді оқу-жаттығуына қатысқан барлық сарбаздар мен офицерлерге алғысымды білдіріп, бұл шараны қалыпты өткенімен барлығыңызды құттықтаймын. Полковник Саян, Объединенный штаб ОДКБ. Әскери полигонда жаттығу болып жатқанда техникалық қателіктен атылған бір ракета қиыс кетіп, командалық пункттен 800 метр қашықтыққа түсті. Бірақ ешкімді жарақаттаған жоқ, дейді офицерлер. Мұндай үлкен өзара әскери одақтың Қазақстанда өткізілуі алғаш рет. Еліміздің ұраны бейбітшілік, осы ұранды мәңгілікке сақтауға атсалысуға тиістіміз, дейді әскери мамандар. Жаңабек Нарыф, Шалқыр Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 21 тамыздан бастап Қазақстан бойынша жанармайдың бағасы қымбаттады. Енді АИ-80 маркалы бензиннің литрі 89 тенге тұрса, АИ-92 115 тенгеден 128 тенгеге дейін шарықтаған. Ағымдағы жылдың мамыр айында дизель отынының да бағасы 102-ден 115 тенгеге дейін көтерілген болатын. Осыдан бұрын жанармай бағалары кейбір бекеттерде 113 тенге тұрса, тағы бірінде 115 тенгеге сатылған. Енді бір күннің ішінде барлық жанармай бекеттері АИ-92 және 93 маркалы бензиннің құнын 128 тенгеге бірақ көтерді. Бағаның өсетінін білген кейбір орындар өз отындарын тек талон арқылы сатуды жөн көрді. Жанармай бағасын көтергенімен жалақын әлі көтерген жоқ. Жақында бәріміз осы жерге жиналып наразылық білдіретін боламыз. Жанармай бағасы өте қымбат. Бензин де қымбаттады, адамдарға өте қиын. Негізгі бағасы 100 тенге болса жақсы еді. Мамандар бұндай құбылыс тек Қазақстанда ғана емес, Ресейде де орын алып жатқанын атап өтті. Сонымен қатар алдағы уақытта жанармай құны әлі де 10-15% шарықтауы мүмкін, дейді. Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының маркетинг бойынша директоры Ерлан Қойбағар бағаның қымбаттауы жанармайдың жетіспеуінен орын алып отырғанын тілге тиек етті. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл егін орағынан болатын түсім өткен жылдармен салыстырғанда анағұрлым аз болады деп күтілуде. Оған себеп ауа райының қолайсыздығы. Бүгінгі таңдағы күннің ыстығы ала жаздай жауыннан көз ашпаған астықтың толыққанды пісіп, жиналуына қауіп төндіріп отыр. Сонымен қоса Жезқазған, Жаңарқа өңіріндегі шөптің тапшылығы басты мәселенің біріне айналып отыр.
Егін орағына сақыдай сай болғана ол шаруашылық саласа, бейл 700 мүн тонна көлемінде егіз жинаймыз деген жоспарда. Оның ішінде 140 мүнан астам гектар жерден арпа, 27 мүн гектардан майлы дақылдар. 17 гектарға жуық жерден сұланы және 8 мүн гектарға егілген картоп өнімін алу көзделіп отыр. Қарағанды облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бастығының айтуынша, өнімді дер кезінде жинап алуға бар жағдай жасалып отыр. Сонымен қатар 17 тонна арзандатылған дизель отыны аудандарға жіберілетін көрінеді. Биылғы жылы облысқа 17 мың арзандатылған дизельдік отын бөлініп отыр. Конкурстық негізде операторлар осы дизельдік отынды жеткізіп беру операторлары анықталған. Бүгінгі күнге осы шілде айы мен тамыз айына бөлінген дизельдік отынның 10 мың тоннасының 6300 тоннасы қазір облысқа келіп тұр. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілері белгіленген операторлармен келісім шарт жасасып, бүгінгі күнге сол арзандатылған дизельдік отынды алып жатыр. Өкінішке орай, ағымдағы жылдың астығын өткен жылмен салыстырғанда 100 мың тоннадан астам егіске төмендеп отыр. Біз енді биыл мынау өздеріңіз көріп отырғандай ауа райының алғашқы сепкен жаңағы дән дақылдар сепкен кезінде шамалы қолайсыздық танытқанына байланысты енді облысымызда жалпы мынау 9-10 центнерден жалпы өнім аламыз ба деген бидай түрінен өнім аламыз ба деген өзіміздің ойымыз бар. Сонда 700 мың тоннаға жуық астықты қамбаға құямыз ба деп өзіміз жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда 10-12% төмендеу болады. Былтырғы жылы ауа райы өте қолайлы болды біздің ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне. Сондықтан да былтыр 800 мың тоннадан астам астық жиналды. Күнің күрт ысып кеткендігі қазіргі таңда диқаншыларға едәуір қауіп төндіріп тұр. Ауа райының қолайсыздығынан астық құрғап кетеді ме деген қорқыныш та жоқ емес. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Аматаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жыл басынан бері жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша Қазбек би ауданының 1700-ден аса азамат жұмысқа орналастырылған. Тағы да 1200 тұрғын өз мамандықтары бойынша қайтадан оқуға жіберіліпті. Қайта даярлаудан өтіп келген оларға да жұмыс орындары қарастырылмақ екен. Жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы бойынша негізі жасы 29-ға дейінгі жастар, көпбалалы отбасы мүшелері мен жетімдер еңбекпен қамтамасыз етіледі. Биылдың өзінде жұмыспен қамту орталығы 6000 азаматқа кеңесін беріп, 1700-ден астам қызметке орналастырып үлгерген екен. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы Қарағандыда екі бағытта қызмет атқарады. Бірінші, азаматтардың қызметке орналасуына қол ұшын беру, ал екіншісі оларды оқытып барып жұмысқа орналастыру. Сол бағыттарда қызмет атқарып жатырмыз.
Жұмыспен қамту орталығын көмегімен Рима Сейфудинова бір жылдай кәсіпкерлік палатасында қызмет етіп келеді. Сонымен қатар төрт баланың әкесі заңгер Ерлан Балкенов те осы орталық арқылы қалалы строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне жұмыс орналасты. Олар Ерланды үш бөлмелі пәтермен де қамтамасыз еткен. Ермеков көшесінен үш бөлмелі пәтерді жалдап берді. Жұмысымды мінсіз атқарсам, осы баспана өзіме бұйыруы мүмкін. Мұндай жеңілдіктер үшін айтар алғысым әрине шексіз. Жұмыспен қамту орталығы әлі де көптеген жетімдер мен көп балалы отбасыларды қызметпен қамтамасыз етіп, баспаналарын тауып беруді көздеуде. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Асылхан Амантай, бірінші қараған телеарнасы. Қарағандыда біз таза қала үшін акциясының алғашқы күнінде құқық қорғау органдарының қызметкерлері жүзден аса құқық бұзушылықтың алдын алды. Олар Кеншілер шаһарының ең ірі көшелерінің бірінде тұрғындарға аула тазалығы мен алдын алу жұмыстарының ретімен таныстырды. Кеншілер қаласында таза қала акциясы үш күнге ұласады деп күтілуде. Оның мақсаты тұрғындарды тазалыққа шақырып, қаланы әсем және көрікті ету. Бұл күндері полицейлер мен еріктілер тобы қарағандылықтарға өзара жарнама қағаздары мен профилактикалық кеңестер берді. Мы за чистый город! Акция барысында бір күннің ішінде 132 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тіпті жас қызға волонтерлар қағаз таратып жатқанда сол кеңеске толы хаттаманы ол полицейлердің көзінше жерге тастаған. Құқық қорғау органдары онымен жеке сөйлесіп ескерту білдірді. Оның 120-сы әкімшілік айыппұл төлесе, 9-ы ескерту алып, 3 тұлғасы әкімшілік қамауға алынды. 10 тәулікке дейін. Осындай акциялар әрбір 90 сайын болып тұрады. Оның өз үлкен үлесі бар қаламызға. Сонымен қатар полицейлер көзіне түскен құқық бұзғандарды еш аямады да. Мысалы, үй маңында темекі тұқылын тастаған ер адамға қатысты хаттама толтырылды. Сот әкімшілік істі қарастырып, құқық бұзушыға 3 айлық есептік көрсеткіш, яғни 5556 теңге көлемінде айыппұл салды. Айта кетейік, игі іске білек сыбана кіріскен жастар Қарағандының ластануына жандары ашитынын байқатты. Гүлназия Мирханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектепке жол акциясы өз жалғасын табуда. Қазыбек би атындағы аудан әкімшілігі демеушілердің қолдауымен жағдайы төмен отбасылардың 8 оқушысын киіммен қамтамасыз етті. Ал сыйлықты көрген балалардың жүзі балбұл жанып, алғыстарын жаңбырша жаудырды. Екатерина Федорова жалғыз бастана. Үш баласының алды мектепке барса, қалғаны отбасылық жағдайға байланысты оқуға бармайтын көрінеді. Көлік жуу орталығында еңбек етуші жас ананың айлығы шайлығына да жетпейді. Мектепке жол акциясының тізіміне кездейсоқ түсіпті. Ел қатарлы екі ұлының мектепке форма киіп барғанына өте қуанышты. Бұл кішкентай болса да әкімшіліктен беріліп жатқан көмек, бірақ мен үшін үлкен көмек. Менің балаларым жағдайыма байланысты оқуға уақытылы бармай келеді, бірақ мектепке біраз дайынбыз. Әрине, сіздердің арқаларыңызда. Демеушілер жіберген мектеп және спорттық киімдер 8 жастағы Алексейдің өзіне шақ болды. Ол сөмкені арқалап, анамның және барша көмек көрсеткен қайырымды жандардың үмітін ақтаймын деп сендірді. Здрасте. Менің жасым 8-де. Мен бірінші сыныпқа барамын. Сыйлықтарыңызға үлкен рахмет. Мен анамды ренжітпеуге тырысамын. Айта кету керек, Қазыбек би атындағы аудан әкімшілігі бұдан бөлек 8 балаға оқу құралдары мен мектеп формаларын табыстады. Акция 30 тамызға дейін өз жалғасын табады. Гүлназия Мирханқызы, Төлеген Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қалалық мәслихат депутаттары өзекті саналатын екі әлеуметтік мәселені көтерді. Оның бірі аз қамтылған отбасыларына қол ұшын созу болса, екіншісі мектеп, жоғарғы оқу орындары мен колледждерде оқитын жастардың жолақысына жеңілдіктер көрсету. Сонымен қатар қала тұрғындары үшін үй кезегіне тұру ережелерінде біршама өзгерістер пайда болды. Пәтер үшін кезекке тұрған қала тұрғындары енді құжаттарын әлеуметтік қамту бөліміне емес, халыққа қызмет көрсету орталығына тапсыратын болады. Құжатты тапсырғаннан кейін 3 ай мерзім ішінде тиісті мекемелерге тапсырылып, тізімнің дұрыстығы анықталатын болады. Қолға алынған шараның арқасында әлеуметтік көмек көрсету ауқымы кеңейетін болады. Мәселен, қазіргі қамтылатын 2500 отбасының санын 3000-ға дейін жеткізуге мүмкіндік туады. Ал әр отбасыға берілетін көмек көлемі 3150-ден 3803 теңгеге дейін көтерілді. Қамтамасыз ету жоспары орташа есеппен 3150-ден 3803-ке дейін көтеріліп отыр. 2014 жылғы бюджеттен бөлінген қаражат жеткілікті болғандықтан қосымша ақша керек деп санамаймыз. Бүгінгі таңда мемлекеттен халыққа әлеуметтік жағдай көрсету мақсатында біршама істер атқарылып жатыр. Жағдайы аз қамтылған жанұялар баспанамен қамтамасыз ету үшін жергілікті бюджеттен қаражат бөлінген. Бұл мәселені жүзеге асыруда арнайы комиссия тағайындалған екен. Және 5-ші шақырылған Қарағанды қалалық мәслихатының 12-ші жылғы 16-ші сәуірдегі 2-ші сессиясының Қарағанды қаласының тұрғындарына
Қалалық мәслихаттың көрсетілген келесі сұрағы жолақы жеңілдіктеріне қатысты болды. Білім ордаларында оқиын жастардың қала ішінде жүріп тұруға төленетін қаражаты төмендеу туралы сөз қозғалды. Ағымдағы жылда бюджеттен оған толыққанды ақша бөлінген. Тіпті жартысынан көбі керекті бағыттарға жұмсалып та үлгеріпті. Сумма была до того предусмотрена, еще сначала было порядка 343 миллионов, но было использовано порядка 40 миллионов. Қалалық мәслихаттың 39-шы сессиясында депутаттар студенттерге берілген жол жүру билеттерінің берілу тәртібі мен механизмінде әлі де жетілдіру керек екенін атап өтті. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Еуропа лигасының топтық кезеңіне жолдама үшін таластың бірінші ойынында елордалық Астана футбол клубы белгілі испандық ұжым Вильярреалды қабылдап 3-0 есебімен ойсыра ұтылды. Қонақтарды бірінші таймның 33-ші минутында ресейлік легионер Чирышевтің пасын оңтайлы пайдаланған Кани алға шығарды. Содан кейін Ветта мен Марио Гаспарлар астаналық қақпашы Ненат Эричтің осал тұсын тауып кетті. Астана футбол клубы ойының бірінші минутынан бастап, алаңда кімнің қожайын екенін көрсеткісі келіп, испандық команданың қақпашысы мен қорғаушыларын біраз алаңдатты. Бірақ жергілікті команданың шабуылшылары Нөсербаев, Жолшиев, Жуковтар өздеріне берілген мүмкіндіктерді оңтайлы пайдалана алмады. Футболдың сен соқпасаң, саған гол соғады деген қағидасы Астананы айналып өтпеді. Ойынның 33-ші минутында Вильярреалдық жартылай қорғаушы Рубен Кани Шамконың қателігін пайдаланып, испандық ұжымның мерейін үстем қылды. Бір гол жіберген Стойлов шәкірттері ойын тәртібін көп бұза бастады. Кездесуді саябыртқысы келген төреші Аничешке екінші сары қағаз көрсетіп, алаңнан қуды. Бір футболшының көптігін пайдаланған испандықтар Ненат Эриштің қақпасына қатарынан екі голды тоғытты. Сеноль есебімен ойсырай ұтылса да, астаналық клуб келесі кезеңнен үмітін әлі үзген жоқ. Команда бас бапкері Станимир Стойлов Испанияда өтетін кездесуде қасық қанымыз қалғанша айқасамыз деп уәде берді. Бұл кездесуде бар күшімізді көрсеттік, қолымыздан келгенше аяғына дейін ойнауға тырыстық, бірақ қателіктер жібермедік, қонақтар соны пайдаланып кетті, ойыншыларға ешқандай ренішім жоқ, жақсы ойнады. Осылайша Астана командасын 3-0 есебімен ойсыратып алған испандық команда Еуропа лигасына бір табан жақындады. Қарымта кездесу бір аптадан кейін Испания елінде өтеді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.